Ал Шымкентте аумағы 625 гектар заманауи жылжай кешенің алғашқы кезеңі басталады. Түрік инвесторлары жаңа технологияларды пайдалану арқылы Қазақстан нарығымен бірге экспортқа шығаруды көздеп отыр. Жылжай кешенін салу екі кезең бойынша жүргізіледі. Оның алғашқысында Бозарық индустриялық аймағы маңындағы 226 гектар жерге жылжай соғылып, онда жылына 51 мың тонна қызанақ жиналады. Оның құрылысы келер жылы толық аяқталып, іске кіріседі. Ал екінші кезең 2025-2028 жылдарға жоспарланып отыр. Бұл аралықта тағы 474 гектар жерге жылжай тұрғызылады. Мұнда негізінен тропикалық жемістер өсірілмек. Тың жоба еліміздің азық-түлік қауіпсіздігін қамтумен қатар жылжай бизнесін дамытуға ықпал етпек. Жалпы бұл компания қалаға 650 миллион ақш долларын инвестиция құюды жоспарлап отыр. Одан бөлек 1750 жаңа жұмыс орындары құрылады. Бұдан бөлек бұл индустриялық, өзінің құрып жатқан сол индустриялық аймақтар маңында балабақша, кішігірім ойын алаңдары, осында әлеуметтік салаларды да қамтып өтетін болады.